Семсерлесуден Тбилисиде өтіп жатқан әлем кубогы кезеңінде Қазақстан командасы қола жүлдегер атанды. Сондай-ақ Париж олимпиадасына жолдама жеңіп алды. Еске салсақ, Грузия астанасында әлем кубогының шешуші кезеңі өтті. Қазақстанның бәсекедегі басты қарсыласы саналған Оңтүстік Корея біздің құрамадан 26 ұпайға қалып қойды. Ал шешуші сында Италия командасымен қарсыласып, біздің команда 45-те 35 есебімен басым түсті.